Бразилияның Сан-Паулу қаласында жағдайы төмен 400 жұпқа арналған үйлену тойы ұйымдастырылды. Неке қию рәсімі жергілікті футбол алаңында болған. Сауапты шара тегін өткізілді. Осыдан 9 жыл бұрын келісім күн деп аталатын әлеуметтік бағдарлама қолға алынған еді. Содан бері қайырымдылық акциясы жыл сайын ұйымдастырылып келеді. Негізінен бұл жобаға жылдық табысы 1000 доллардан аспайтын жас жұбайлар қатысады. Тағы бір қызығы, көп жылдан бірге тұратын, тіпті бала, немере, немесе сүйген, бірақ үйлену тойларын жасай алмаған ерлі-зайыптылар да аталған шараға қатыса алады.